Тақырыптан ауытқымаймыз. Полицейлер еңбек демалысындағы ардагерлерді үйлеріне барып құттықтады. Мерекеге орай отставкадағы тергеуші Жаңыл Баймендина ерен еңбегі үшін медалімен марапатталды. Бұл жайлы толығырақ келесі бейне материалда. За успехи в работе, которые вы столько лет отдали следствию, награждаем медалью. Сегізінші наурыз қарсаңында марапатқа Жаңыл Баймендина да ие болды. Отставкадағы полиция подполковнигі құқық қорғау саласына өмірінің 30 жылын арнаған екен. Талай қылмысты тергеген зейнеткер ішкі істер органдарында ерекше құрметке ие. Бүгін нәзік жандыны бұрынғы әріптестері мерекемен құттықтай келіп, ерен еңбегі үшін медалін табыстады. Ол тәртіп сақшысы Ерлан Мәдиев жұмыстағы үзілісті пайдаланып, анасын мерекемен құттықтап келді. Қолында бір құшақ гүлі бар. Баласын Зәуре Мәдиева есіктен қарсы алып, бірден шайдың қамына кірісті. Ұлының жұмысының қиын екендігін зейнеткер жақсы түсінеді. Сол себепті баласына әр уақытта қолдау көрсетіп, күндіз-түні тілеуін тілейді. Қызметі жемісті болсын деп тілеймін, амандығын тілеймін. Қазіргі заманда бұлардың қызметтері өте қауіпті, әрі жауапты. Сол үшін жұрт бағаласа екен деймін осы милицияның қызметін. Полицейлер мерекені жылда ертерек атап өтеді. Себебі мереке күндері олар күшейтілген тәртіпте қызмет етеді. Алдияр Айтбаев, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.